радикализмге барғанда бірнеше себептер. Оның бірі мынау әлеуметтік жағынан нашар болса, тұрмыстық жағынан. Екіншісі адамның интеллектуалды психологиялық ерекшелігі болуы. Үшіншісі жоғары оқу орындарында бітірмегендер бар. Сауатсыз жалпы фундаменталды пәндерде. Төртіншісі негізгі мәселе деп ойлаймыз біз. Бұл генезистік фактор, бұл діни фактор. Себебі соғысқа кеткендерді, мынау соғыс алаңдарына Сирия, Ирак болсын, көптеген елдерден кетіп жатыр ғой. Мысалы батыста бар, шығысында бар, еуропаның елдерінде. Соның әлеуметтік портретін зерттейтін болсақ, ол кетіп жатқан азаматтардың ішінде жоғары оқу орындарын бітіргендер де бар. Жақсы әлеуметтік жағдайлары да бар. Мысалы бұл мемлекеттерде тұрып жатқан кәдімгі мемлекеттік қызметкерлер бар оның ішінде. Мысалы Тәжікстаннан кеткен Гүлмұрат Халимовтың Аманды басқару академиясы. Ол ФБР-ді, ФСБ-ді бітірген адам еді. Соның академиясын бітірген. Өздеріңізге мәлім, былтыр мынау МГУ-дың үшінші курсында оқитын Варвара Карлова деген адам келген. Демек себептер өте көп. Бірақ осы себептердің негізгі генетикалық фактор себебі бар. Ол діни мәселе. Кім діни мәселеде бірінші барып таныстырады адамды, ол тұлға сол таныстырған адамның тобына кіреді. Бұл ашық ақиқат. Енді ең басымыз жалпы діни мәселелерді кімнен алу керек деген не туындайды, бізден сұрақ туындайды. Елбасымыз айтқан, Қазақстан бойынша жалғыз ғана дәстүрлі құрылым Ханафи басқармасында, ол Қазақстан мұсылмандары басқармасында. Сол Қазақстан мұсылмандары діни басқармасында интеллектуалдық элита бар. Әлемдегі фундаменталды ислам университеттерін бітірген. Сол бауырларымыздың шығарған фатуаларымен бірізділікпен біз жүретін болсақ, онда біз адаспаймыз. Ал егер көрінген шетелдегі келіп біздің Қазақстанның жастар арасында қатты ықпал етіп жатқан студент санасына адамдар тыңдайтын болса, ол әлбетте бізге үлкен қатер әкеледі.